Қаламызда көп қабатты тұрғын үйлерді басқарудың жаңа жүйесі жүріп жатыр. Бұл уақыт талабынан туындаған жұмыс. Енді үйлерге бұрынғыдай пәтер иелерінің кооперативтері емес, тұрғындардың өздері жауапты болады. Яғни өздері қаражат жинап, қажетті мақсатқа жұмсайды. Жаңа жүйенің тиімділігі туралы алдағы бейне сюжетте. Бір үй, бір бірлестік, бір есеп шот. Бұдан былай баспана иелері тұрғын үйді өздері басқарады. Бастысы бәрі ашық. Яғни абаттандыру, көгалдандыру секілді жұмыстарға қатысты шешімді де ақылдаса отырып қабылдайды. Мәселен, Қарғалы ауданындағы 13 үйде бірлестік құрылып жұмысын бастады. Бұрын бізде КСК деген болды ғой. КСК ұғымында қалай? КСК-ға барлық үйлер өтеді, төлемдерді сонда жасайды. Болды. Ал қазір на неде осыде бір жақсы жер олай емес. Осы құрған кезде әр домға индивидуальный счет ашылады. Сол счеттің ішіне, яғни тұрғындардың төлеген төлемдері соған түседі. Және де сервисный компаниямен жұмыс жасаймыз. Сервисный компания бізге келіп, тұрғындарға жиналыс жасап, өздерінің көрсететін қызметтерін ақысымен таныстырады. Егер де тұрғындардың 3-тен 1-і келісім берсе, яғни бағасына, көрсетілетін қызметіне, онда сол сервисный компанияны таңдап, солармен жұмыс жасаймыз. Аталған үйдің тұрғындары бұл жаңалықты қуана қолдап бірден іске кіріскен. Біздер мына осымен көшкенімізге қуаныштымыз, өйткені біздер бәріміз біліп отырамыз. Осы үйде мысалға деген подъезде не болып жатқан, әрбір үйде мысалға бізде өзіміздің группамыз бар. Иә? Мына бірінші подъездің тұрғынымын мен осы үйде жаңағы бір кемшіліктер болса бір-бірімізге жазамыз, сосын осыге жібереміз. Мысалға мына орналарда мусор алынбай жатса, оны да айтамыз. Тез арада олар енді шамалар келгенше алып кетеді. Осы жерлерді мысалға есік алдын тоже қадағалап отырамыз. Бүгінде жаңа жүйені тұрғындарға түсіндіру, басқару нысандарын тіркеу бойынша біршама жұмыс жүріп жатыр. Арнайы жоспар бекітіліп, мамандар кездесулер өткізіп келеді. Осы Ақтөбе қаласы бойынша жалпы айтатын болсақ, 1868 көппәтерлі тұрғын үй бар. Соның қазіргі таңда осы 54-не мүлікті меншікті бірлестігі құрылды, ал 487 үйлерде жай серіктестік құрылды. Жай серіктестік деп отырғанымыз ол біздің жаңағы қаламыздың аз қабатты үйлер, яғни 2 қабатты, 3 қабатты үйлерден құралды. Ал жаңағы мүлікті меншікті бірлестігі ол көбінесе осы 3 қабатты жоғарыдан үйлерге осы OC деп айтамыз, мүлікті меншікті бірлестік құрылып отыр. Сонымен қатар енді біздің қазіргі қаламыздағы пәтерлі кооперативтері бар да, мысалы сервистік компаниялар бар, үйлерді қамтамасыз етуге жаңағы жылуын беріп, суын беріп деген сияқты. Олар осы 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін олар өз жұмысын жүргізе алады. Сол уақыттан кейін барып олар жаңа заңды түрде жұмысын тоқтатады. Айта кетейік, қаладағы барлық көппәтерлі тұрғын үй 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін жаңа жүйеге толығымен көшетін болады. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.